Олимпиада чемпиона Дмитрий Баландиннің көлігінен айна ұрлаған сұғанақтың ізін суытпай ұстауға 40 полицей жұмылдырылған. Сақшылар әк көріні қолға түсіру үшін 156 көлікті тінтіп, 45 видеокамераның жазбасын жіті тексеріпті. Бұл туралы бүгін Алматы қаласы полиция департаментінің басшысы Серік Күдебаев мәлімдеді. Оның айтуынша спортшының айнасын ұрлаған Айдос Валиев есімді азамат. Күдікті бұған дейін бөтеннің мүлкін қолды қылған үшін 3 рет сотталып үлгеріпті. Бірақ оңай олжаға әуестігін қоймаған. Айыпталушы сол күні Дмитрий Баландиннен бөлек тағы бір қымбат көліктің айнасын шешіп әкетіпті. Қылмыскер Валиев айды ұсталды. Жаңағы қазіргі уақытта айғақ заттар алынып, адам қамауға алынды. Жаңағы ол бір ұрлық емес, қасында тұрған Range Rover автокөлігінен ұрлық жасап, жаңағы дәлел болып, енді қылмыстық іс тергеп жатыр. Қазір тергеу біткесін сотқа жолдаймыз. Тілшілердің алдына көп шыға қоймайтын Алматының бас полицейі қаладағы қылмыстық ахуалға да тоқталды. Оның айтуынша шаһарда қылмыстың деңгейі айтарлықтай төмендепті. Биыл қалада 18 адам өлтірілген. Оларды жазым еткен қаскөйлердің барлығы қолға түсіпті. Ал қылмыстарды ашу көрсеткіші өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда едәуір артып отыр екен. Автокөліктің айналары ұрлығы 2.4% азайып, есеге 2.4% есеге азайып, өткен жылы 115 болса, биыл 47. Бұзақылық 33.2% азайыпты. Мына қылмыстар көшеде, сонғой мына алкоголь ішкендіктер мен жасаған қылмыс осы 3 айдың ішінде азайып отыр. Сонғой жаңа айтып кеттім, мына 18 адам өлтіру бопты, сонғой ауыр дене жарақат 54, соның бәрі ашылып, бүгінгі Алматы қаласында болған қылмыстың бәрі ашылды.